біз қазір айтатынымыз агентте немесе басқа бір жер үлкен бір статья тақырып бірдеме жазғанда орысша жазғанда кейде ерініп кетеміз сол сияқты мына біздің андроидымыз бас жететіні соншалықты біз сөйлегенде оны жазып алуға болады мысалы мен агентке кірем. агентке кіргеннен кейін мен бағанағыдай ауызбен айтып қана о, ға, жаза ол автоматически жаза береді мысалы мен контактер іздеймін қазір кім іздеймін мысалы міне біз онда барамыз мына настройкаге басып тұрамыз настройкаы басып тұрғаннан кейін барып микрофон таңдаймыз ол көптеген андроидтарда бар сізде ол болады клавиатураның астыңызы қарасаңыз мысалы Клавиатур клавиатуру на настройке девушки и рекунди андроид их денджогары привет как дела что делаешь какие новости есть я не э, айтханда Тиянақта тиянақты айтылу керек көптеген сөздер дұрыс болмай қалады мысалы басқа сөздер айтсақ қазақша сөздер айтып қойсақ ол басқаша жаза береді міне как сыграет разведенный поселок ожерелье сигарет деп кетіп жатыр сондықтан тиянақты айтқан жақсы болады ол өте ыңғайлы орысша білетіндерге мысалы жазғанда өте ыңғайлы болады сіздер енді білесіздер қалай жазбай ауызбен айтқанда сөйлеу керек екен яғни клавиатураның ол астында болады рахмет сіздер тыңдағандарыңызға ары қарай күтіңіздер